Жалпы енді бүгінгі тақырыпқа шама аннотация айтып кетейін. Бүгін біз кинематикаға жалпы осы курстағы шамалы қысқаша айтып кетемін, қай темаларға тоқтап келдім және сіздердің есептерін сол темаға байланысты қылып айтуға қарастырамыз. Берілетін есептер үйге домашка ретінде, жалпы жаңада математика сауаттылықта бар шығарсыздар. Бір ойын ретінде қосқан едім, ол жерде бір кішігірім сыйлық болады. Сондай ретінде де осы физикадан өтетін боламыз, бірақ шамалы мүмкін басқаша варианты болады. Оны енді ертеңгі сабақта көріп жатамыз. Және бұл жерде түзу сызықты емес қозғалыс, түзу сызықты қозғалыс әрине, ол үдеу, графикке байланысты есептер, жол орнын ауыстыру, қисыз сызықты қозғалыс тақырыптарын айтып кетейін деген. Енді бұл тақырыптар жалпы сіздерге енді қиын емес деп ойлаймын. Айтқанымдай, ол жерде көп уақытты осы ойлауға жіберу керек. Жалпы демонстрация қосып алайын. Жалпы кинематика білетіндерде өздеріңіз ұбт сұрақтарында толықтай көп кездесе бермейді. Ол не оңай болып келеді есептері, не өте қиындау болып келеді. Өйткені кинематика өз сондай бір ерекше тақырыптың бірі десек те болады. Ол басқа тақырыптың негізі болып келеді деп айтуға да болады. Неге? Өйткені бұл жердегі принциптер, бұл жердегі шамамен ойлау алгоритмдері басқа физикалық заңдарға сәйкес келеді. Сол тербеліске де қозғалыс қой жалпы енді бар көп нәрселер қозғалыс. МКТ-ді айтсақ та болады. Оптика қатты болмаса да шамамен барлық басқа өтетін тарауларда сол арқылы, сол заңдар арқылы қарастырылады деп айтсақ та болады. Енді жалпы қозғалыс, жалпы график жайлы айтып кетейін дейміз. Бұл график тестер көріп отқанда X, Y осы бойынша жасалған бұл қозғалыс. Қандай да бір қозғалыс. Физическое явление деп айтсақ та болады. График туралы есептерді көрген шығарсыздар. Именно мен өзім ұбт тапсыратын кезде негізі алдыңғылар график туралы есептер мүлде болмайтын тұғын болса да ол көбінесе МКТ-ға байланысты есептерде жүреді тұғын ол графиктер, яғни изохор, изобара дегендерде болады тұғын. Бірақ бізге біз ұбт тапсыратын кезде графиктер өте көбейіп кетті, яғни алғашқы сұрақтардың бірі болып келеді, жеңіл түрде келеді. Енді ол біріншіден және сабақты басталмай жатып сіздерге литература айтайын деген. Көбінесе жаңағы шын кітаптарға не істейді, өйткені ол тестовый вариант болғаннан кейін көп балалар тез нәтиже алғысы келеді, яғни есептер турасы ұбт-ға байланысты есептер соған шығара біледі. Енді біз әлі уақыт бар, мысалы жарты жылдай уақытымыз бар шамамен. Жарты жылда сіздерге Ландсбергтің кеңес одағында жазылған физика кітабын бойынша сіздерге үйрететін боламын және сіздерге оны жіберетін боламын. Ол орысша кітап, бірақ өте сапалы жазылған. Ол шамамен 60-шы жылдары жазылған кітап. Ол жерде физикалық тұрғыда барлығы теориялар жақсы жазылған және есептер де бар. Сол графиктер сол кезде де болған, соған ұқсас графиктер және соған байланысты есептер осы жерден алынған деуге де болатын шығар. Өйткені бұл жерде осындай графиктер көп келтірілген осы кинематика тақырыбында осы графикпен көп шығарылған есептер. Енді мейлінше сол кітапқа қарап алынған шығар деп ойлаймын. Енді графиктерде сіздер ешқандай сұрақ туындамайды деп ойлаймын. Ол осындай бір формула арқылы жазылынады, яғни x атты t бойынша x координатамыз және y атты, яғни y уақыт бойынша g координатамыз, яғни координаталарымыз берілген. Бұл жерде m енді қандай да бір жол. Бұл жалпы қозғалыс. Қозғалыс енді бұл жерде көріп отқандай бір қалыпты қозғалыс десек те болады. Енді бір қалыпты қозғалыс өздерін түсінгеніңіздей бір формуланы құралады. Жалпы бір қалыпты емес қозғалыс та сондай түрде қолданылады. Яғни өздеріңіз білетіндей жылдамдық табу үшін сіздер жолды
да, уақытқа бөлесіңдер, оның бәрін түсінікті нәрселер. Оған енді теория қосып керек емес деп ойлаймын, өздеріңізді білесіңдер, онда есеп келіп қалса да, оны шығара керексіздер, да, но обязанностьтар оны шығаруға. Енді жалпы бұл бір қалыпты емес қозғалыс, яғни және бұл жерде мгновенный скорость шалайтыңыз деп тұр, яғни сол моменттегі қозғалыс шалайтыңыз деп тұр. Енді ол да тура сол жылдамдыққа байланысты тұжырым, бірақ бұл қандайды бір орташа жылдамдықтың бір варианты десек деп отыр. Өйткені қозғалыс бізде білеміз, әр жерде мысалы теплоходтың өзінде алатын болса, ол қандайды бір қозғалыспен жүреді. Ол қозғалысты азайтады, көбейтеді. Яғни бастаған кезде ол қозғалысы енді-енді қосапса, яғни үдеумен жүріп отырса, орталық жолдарда шамамен бірдей болып келеді, и тоқтайтын кезде өзі үдеу жылдамдығымыз төмендей бастайды. Екеуі өйткені пропорционал болады. Енді момент, яғни сол уақыттағы қозғалысты мгновенный жылдамдықты, яғни ол бізде қандайда бір кішкентай т уақытында алынған жылдамдықты айтады. Ну, по сути, тура сол формула, бірақ оның т, яғни уақыты өте аз мөлшерде болады. Сол, әрі қарай, бір қалыпты емес қозғалыстың анимациясы, яғни қандай бір қисық. Әрі қарай, шамамен бір есепті қарастырып кетейік. Бұл жерде шана қардың бойымен тоқ-тоқтағанға дейін түзісіпті қолданады. Оның бастапқы жылдамдығы 2 метр секунд, ал екеліс коэффициенті 0,5 болса, шананың тоқтағанға дейінгі жүрген жолын есептеуіміз керек. Бұл жерде де қарауымыз керек, яғни шана қандайда бір көріп отқанымыздай жылжиды, қардың бойымен тұзықта қозғалды. Қарап отқанымызда енді иллюстрациясы жасадық. Енді мысалы формула бізге еске түспей қалуы мүмкін. Формула есте жоқ, біз ОБТ-да отырық, пробында формула жоқ. Шамамен енді білеміз, енді ойлауымыз керек. Жүрген шана жалпы қандай жылдамдықпен жүреді, яғни тіке түзу сызықты қозғалады. Яғни он мән қабылдайды, және ол біздің жүрген жолға пропорционал. Яғни жылдамдық болса, қозғалыс болады деген сөзіміз. Ал үйкеліс коэффициент деген не? Үйкеліс, ол қарсы күш қой. Ол біздің жылдамдықты азайтады. Ну, яғни бізде керісінше жолды қысқартады, яғни сол айтсақ болады. Яғни ол всегда бөлімнің төменгі жағында тұратын болады. Сонда осындай ойлаумен ақ істеуге болады, осындай сурет салып иллюстрацияда осындай форма құрастыруға болады. Яғни то, что бізде 2 метр секунд жылдамдығымыз, яғни төбе жағында болады, ал үйкеліс коэффициентіміз төмен жағында болады. Енді бұл жерде бірақ ерекше формула, енді бірақ өткен шығарсыздар деп ойлаймын, жүрген жолдың формуласы ол жылдамдықтың квадратына бөлінген 2 үйкеліс коэффициентіне g-ға көбейтілген. Бірақ көбісі енді шатасып келе жатады, яғни коэффициентті қайда көбейтеміз, то есть оны 2-ге көбейтеміз ба, немесе оны бөлеміз ба деген қауесеттер жүреді деп айтсақ та болады, но осындай шатаспас үшін ойлауға болады. Ол жалпы осы момент түсінікті деп ойлаймын, иә. Сонымен мен ойынды түсінген шығарсыздар. Обратный связь күтем, бала. Я түсінді ағай. Все. Түсінікті ағай. Түсінікті, да. Жалпы, главное, мен ойымды түсінсендер болды бұл жерде. То есть, егер қолында формула болмаса, басына болмай қалса деген ой. Я түсінікті. Так, ары қарай кетеміз. Ары қарай жаңа орны қойған кезде 4 метріміз шығады есепте. Ары қарай енді есептерден, яғни на ұбыттың жаңа форматы бойынша көп жауапты, бірнеше жауапты есептер көбейеді, яғни олардың деңгейі жеңілдей бастайды. Яғни осыны теориялық сұрақтар кездескен, меніңше сіздерде қарастырған шығарсыңдар оларды, ол жолмен орын ауыстыру жайлы көбінесе өлшем шамалар, қандай не векторлық шама және
жай өлшеп шама ретінде сұрақ келеді. Соның өзінде де кейбір балалар қатесіп кетеді. Одан енді қатесетін ешқандай болмау керек. Яғни ол жол дегеніміз ол путь, жол ол бізде қандай да бір жол енді ол L. Сурет бойынша ол бізде L. То есть ол векторлық шама болмайды. Вектор жоқ, яғни ол жай өлшемсіз шама болып келеді. Өлшем бар, өлшемді шама болып келеді. Өлшемсіз шама болып басқа нәрсе. Енді жылдамдық формуламыз бәріміз бірдей, яғни ол L бөлінген дельта T қандай да бір уақытта. Ал S орнына ауыстыру ол векторлық шама болып табылады. Неге? Өйткені ол L-дан кішкентай болады. Біріншіден оны есте сақтап алыңдар. Өйткені ол более-менее кратчайший путь іздейді. То есть ең қысқа варианты немесе сол L-дің бойы болады өзі. Егер ол қарастырылмаса, ол есептің несіне байланысты болады, берілгеніне байланысты болады. Ал жалпы ол кратчайший путь, яғни пифагордық сияқты екі бай катет болғанша тікесіне жүруге болады деген сөз сияқты. Сөйтіп түсініңіздер оны. Ол векторлық шама болады. Оны да жаттап алыңыздар. Так, ары қарай тағы бір есеп. Ол осындай бір формулаға байланысты есептер. Онда есептеді көп кездесе бермейді негізі, бірақ 35 сұрақ, я кажется, сіздерде. Дұрыс қой, жаңа ұбыты форматы бойынша. Біз 30 сұрақ дегенге үйреніп қалғанбыз. Бізде 20 сұрақ бір жауапты, 10 сұрақ бірнеше жауапты болады. Енді жалпы осындай есеп кездесіп қалса, осындай бірақ есептің более модифицированный варианты болады. То есть шығару жолына шамалы қиындықтар туына бастайды. Енді жалпы мына жерде бізде формула жаттап алу керек. То есть жылдамдықтың формуласы қандай, жүрілген жолдың формуласын жаттап алу керек. Үдеудікі бар, x саты бар, бірақ сол s атыға бірдей ок. Жалпы осы жылдамдықпен орын ауыстырудың формуласын жаттап алсаңдар, болды көбінесе осыған байланысты есептер келеді. Енді бізде V-міз, жылдамдығымыз 10 қосылған 2T деген форма бойынша кеп тұр. Енді бізде дефолтный формула бойынша жылдамдығымыз 10-ға, үдеуіміз 2-ге тең екенін байқаймыз. Соны белгілеп аламыз. Енді бізге жүрілген жолдың 5 секундтағысын табу керек. То есть S атын табуымыз керек. Енді оның формуланы жаттап алу керек. Ол яғни ват 0 көбейтілген АТ плюс АТ квадрат бөлінген 2. Ну, қысқартуымызға болады әрине, Т-ларды қысқартып. Т-ларды қысқартып. Математикасына сияқты. Т-лар қысқармайды, ешқандай да бұл жерде орнына қою жүреді. Яғни 10 АТ плюс Т квадрат. Яғни орнына қою жүреді, 75 метр шығады. Ну, енді бұл жалпы формаларды қалай жаттап алу керек деп ойлайтын шығарсыздар. Енді бұл жерде В формуламыз ана қалай жатылсақ болады ойланып отырсын. Ну енді бұл жерде жаттап алу ешқандай қиындық тудырмайды негізі. Осындай на V тең 10 плюс қандай да бір количество T болады, соны бір жаттап алсаңдар. То есть қандай да бір сан, үлкен бір сан, оған қандай да бір кішкентай санға T қосылады деп жаттап алсаңдар болады. То есть выходит это v0 плюс at, то есть кішкентай санымыз үдеу болады деп жаттап алуға болады. Ал s атыда ол әрине t-міз берілмейді бұл жерде, өйткені t бойынша s табылады. Яғни формулада көбінесе үлкен сан бірінші болып келеді да, екіншісі санымыз екіге қысқарғаннан кейін өте кішкентай болып келеді. То есть t квадрат, мен көріп отырғанымыздай 10t плюс t квадрат мүлде алдында коэффициенті 1-ге тең. Егер берілген формулада сондай болса, сөйтіп жаттап алуға болады. Енді ары қарай жүреміз. Ары қарай бізде тағы бір есептердің түрі ол, яғни қандай да бір үдеу, үдеуді бірінші белгіні беріп алайық, то есть үдеуге тұжырымдамасы ол бізде жылдамдығы, берілген жылдамдықтың жылдамдығын есептеуге арналған тұжырым деп айтсақ та болады. То есть жылдамдықтың жылдамдығы, ускорение, соны айтады. Енді оны түсінбей жатқан шығарсыздар, жылдамдықтың жылдамдығы қалай болады деп. Енді жалпы оны жалпы түсіне келе жатасыңдар жаңа айтатын кезде. Алдында енді коэффициент, то есть коэффициент емес, амал жайлы сұрап жатады.
То есть есеп берілет, мысалға, и сол есептің көбінесе на екі жауапта болады, мысалы, плюс-минус деп көрген шығарсыздар, есептер формулада на жерде x аты, v нольті, плюс-минус аты квадрат, бүгінген екі деп келеді. Немесе на v-міз, v аты ноль, плюс-минус аты ол келеді. Көрген шығарсыздар, я онда есепті. Енді сұрақ, қай уақытта ол плюс, қай уақытта минус болады деген балалар көп шатастырады. Енді соны шатастырмас үшін жалпы түсініп алу керек оны. То есть бізде берілген есебіне қарауымыз керек. Жалпы, ну и вообще жауапта, жауабында қарап есептейін десеңде екі жауап болады. То есть оны қосқан кездерінде де қосып береді, азайтқанда шығатын мәнін қосып береді, шатастыру үшін баланы. Енді оны түсініп алу үшін бірінші берілген есептің мазмұна байланысты түсініп алуымыз керек. То есть бізде қозғалыс, мына машина қандай да бір қалыпты қозғалып, түзу сызықты, но тоқтайды. Тоқта, яғни үдеуіміз төмендей бастайды. Ну, азая бастайды. Онда енді өздерің қалай сөйлесіңдер, соны қолданасыңдар. Яғни оның мәні теріс болады. Егер тең үдемелі қозғалысымыз төмендей бастаса, азая бастаса, оны теріс мән қабылдаймыз. Көріп отқанымызда тек қана алдына минус түседі, а плюсімізді сол плюс болады. Так, арай, все, слайдымыз бітті. Есептер көріп отқанымызда ешқандай да қиыншылық жоқ. Бұл сіздерге тек жалпы бұтты және тестовый варианттардың бір лайфхактарын айтайын деген. То есть, это имеется в виду. Осындай жеңіл қарастыралатын есептер, то есть физиканың даже километрді сағатты метр секундқа айналдырудан қате кетіп жаңа айтып жатқан амалдардан, то есть графикті дұрыс түсінбегендіктен сондай жағынан көп балалар қате кетіп. А жалпы тестовый вариантта сен қиын есеп шығару емес бастысы, тура сондай балды жеңіл есепке де береді. Егер сен жеңіл есептен де қате жіберіп жатсаң, бірақ қиын есепке дағдылансаң, мысалы МКТ-ның немесе оптиканың көбісі сол оптика түсінбейін деп оптиканы оқып жатады, сондай шығарып, ну, мысалы примерно сол средний балды алып отырады. Айтайын деген сіздерге, осыны кинематика мен динамика, электростатика тақырыптарын жақсылап түсінетін болсақ, то есть жеңіл сұрақтарынан на ентің 15 сұрағы, енді 15 сұрақтың 7-8-ін бастапқысы және бірнеше жауаптардағы 15 сұрақты, 15 сұрақты, иә, тез дағдыланған шығасыңдар болсаңдар, то есть есепті жеңіл түрлерін тез шығаратын болсаңдар және оны тезірек түсінсе, ұғып алып түсінсеңдер, тура сол нәтиже болады, то есть қатты шығарғанмен. Ал қатты қиын есептер, то есть жаңа айтқан ядерный физикамыз бар, оптикамыз бар, колебаниямыз бар, тербелістер, олар өте күрделі тақырыптар. Оларға біз ең соңғы тақырыпты дайындап қойдым, то есть сол жерде тек примерно ғана есеп шығарып көретін боламыз. Оны шығару прям міндетті емес, өйткені ол көп кездесе бермейді. Кездескен өзінде ол 18-ші, бұрын 18, 19-ші есептерге тербеліс келеді, 20-ші есепке атомный физика есептер келеді тұғын. Ну и МКТ мен аралас келеді тұғын мен кезінде. И сол кезде ол есептерді енді по сути былай ешкім шығара қоймайды, өйткені ол ауыр есептер, өздеріңді көріп жүрген шығарсыңдар, шығару жағынан өте қиын. И легче мысалға жеңіл есептерін шығарып ана есептерді енді бір сосын қайталауға болады. То есть ОБТ-ға дейін сіздерде әлі уақыт бар, оған мысалы сіздер бір екі апта арнасаңдар болады. Сол екі аптада сіздер негізі жалпы жақсы өтіп аласыңдар, жақсы түсініп аласыңдар ол тақырыпты. Оны шығара алмаған өзіне де қатты қорықпай ақ қойыңдар. Олар әрі кетсе бір 2-3 сұрақ болып келеді, ол 2-3 балдың несі сіздерге қатты әсер етпеу керек, егер сіздер алдындағылар жақсы шығарсаңдар. Менде де сондай болған. Мен атомды физиканы мүлде оқыған жоқпын, МКТ-ді жартылай оқыдым, бірақ соның өзінде де физиканың 32 балын алдым. Выходит, мен тек кинематиканы оқыдым, динамиканы, электростатиканы, әсіресе электростатика жағын оқыдым, өйткені оның сұрақтары өте көп келеді. Сол кедергіге соларға қайтып көп келеді. Және тербелісті біраз оқыдым, тербелістің есептері қатты көп емес, оның формуласы да көп емес. Периодтың формулалары, соларды түсініп шығарып білсеңдер, және дәрежеге байланысты көп есептер шығарып білмей жататындар да бар, соны қателесіп отырады.
дәрежені дұрыс қысқартпайды, немесе басқаша қосып азайтып отырады. Сол енді мен сіздерге осы марафонда курсты емес, курсты мүлде басқаша подход болады. Марафонда сіздерге тек жеңіл есептері шығарудың жолын айтып, соларды дағдыландырып керек деп ойлаймын. Сонда жеңіл есептеріне жеңіл келетін және жалпы көп қателесетін заттарды қарастыруымыз керек. Ол яғни дәрежеден қателесіп кету. На си бойынша жүйесіне де кейбір балалар қателесіп жатады, мысалы сол. Даже километр сағатты метр секундқа айналдыру кейбір балаларға қиындық туындап жатады. Және одан да басқа шамалы қиындырақ тақырыптарды өтетін боламыз, және соған мен қарастыратын боламыз. Енді мотивациялықтан есептерді дайындап қойдым. Оларды қазір сағат 10-да жіберетін боламын. Соған жарты сағаттан кейінгі ровно 22:30-да бірінші жіберген балаға бір кішкентай сыйлығымыз болады кішігірім. Соған дайын отырыңыздар. Он тек толықтай дұрыс шығарған баланы есепте алынады. Бірінші жауап емес енді, бірақ бірінші ең дұрыс жауабын жіберген. Енді сіздерден сұрайтыны бүгінгі сабақ енді жалпы көріп отқаныңыздай ешқандай